кездесетін салт дәстүрлердің бірі. Дәстүрлі беташар әдетте тойға жиналған халық тарқар кезде өткізетін болған. Бұрынғы заманның беташары туралы айтып кетсек, шымылдықтың ішінде отырған келіннің басына орамал жауып, оны той өткізіп жатқан үйдің екі үлгілі келіндері екі жағынан қолтықтап алып шығады. Орамалдың теңге түйілген ұшын домбыраның мойнына байлап, жырау өзінің беташар жырын бастайды. Ол шаңыраққа жаңа түскен келінге ата-енесін үй ішін таныстырады. Қандай туысқандық қасиеті бар екендігін, беделін, қатар қасиетін шебертімен жеткізіп, әрқайсысына жеке-жеке сәлем салғыстырған. Сәлем алған адам жаңа түскен келінге қандай сый-сияпат беретінін айтқан. Дәстүр бойынша беташарға дейін жаңа түскен келінді қыз-келіншектерден басқа ешкім көрмеген. Жаңа келіннің бетін ашатын адам оны ауылдың ардақты адамдарына, күйеуінің ағайын жұртына таныстыру шумақтарында өзінше суырып салып айтуы шарт болған. Және де осы үшін жырау немесе ақын 2-3 күн бұрын сол оттың басына барып дайындық жасаған. Егер оның шумақтары бәрінің көңілінен шығатын болса, ол сол отбасының беделді адамы, туысы болып саналатын болған. Қыздың бетін кім ашса, сол ыстық деген мәтел осыдан туған. Беташардан кейін жаңа түскен келіннің қолына шай ішу рәсімі өтеді. Және де оған жаңа түскен келінге өзінің болашақ абысындары, егер абысындар жоқ болатын болса, сол той өткізіп жатқан үйдің келіндері көмектеседі. Және де бұл олардың арасындағы жақсы қарым-қатынасты тіреді. Беташар салт дәстүрі қазіргі кезге дейін келе жатыр. Және де қазір ол бұрынғы сияқты емес, оған қарағанда оңайлар және жеңілірек өткізіледі. Беташар салт дәстүрі ол бұрыннан келе жатқандықтан біз оны ұмытпай және де әрқашан орындауымыз қажет. Қариялар қашанғы жүрер дейсің, алдыменен өзіңді енең сынар, емендей бол болсын да емен шыдар, жас келінге